Қазір мен қолымда 1, 2, 3, 4 пакет тұр. Мойындаңшы, сіздің үйіңізде осындай тау боп үйілген пакет салынған тағы бір пакет бар ғой, а? Өйткені біз дүкенге келген сайын осындай пакетті қос-қостап көтеріп қайтамыз. Ал оны үйге барған соң не істейсіз? Тұрғындардың өзіне сұрап көрейік. Үйге барып, ішіндегі заттарын орын-орнына орналастырып, анан мусорный пакет ретінде солай пайдалану. Мусор салғанға жинаймыз енді ондайды. Орналарды кигізіп қоятын, өз арнайы пакет аламыз негізі басында, но иногда сырттағы орналарға қойғанға иногда жинаймыз. Я мусор саламыз, сұрап шығарып көрсеңіз. Екі пакетке көшіп кеткеніз, біраз болып қалды. Сіздікі ғой, иә? Иә, иә. Несімен тиімді деп ойлайсыз? Мынау ба? Тиімді деп пакеттен көр. Мынау жыртылмайды. Жуасың? Иә, жуасың, қолданасың. А, пакетті бір үзілет болды. Маған шопер ұстаған ыңғайлы. Ол жыртылмайды, көп зат салсам болады ішіне. Пакет ұстасам, әдемі емес болады, сумочка ұстасам. Ол кішке ыңғайлы емес болады, былай ұстап жүрген. Әдетте біз қоқысты пакетке салып тастай саламыз. Әрі қарай ол қайда баратыны, қандай жағдайға ұшырайтыны бізді ойландырмайды. Ал ол далада жатып, улы заттарын бөле береді. Улы жерден улы өсімдік өседі. Оны жеген малда оңбайды. Полиэтилен пакет жыртылуы мүмкін, бірақ оның шіру процесі 200 жылға дейін жалғасады. Осы сәтте біз бір эксперимент жасауды жөн көрдік. Әрине, пакетті жерге көміп, оны 200 жыл бойы күте алмайтынымыз белгілі. Сондықтан мынадай микротолқынды пештің максималды қуаттылығын қосып, пакетті бірнеше секундқа салып көреміз. Міне, ең жоғарғы температурада да пакет сол қалпында сақталды. Негізі қауіптің алдын алудың тиімді жолы қоқысты қайта өңдеу. Алайда тек екі рет қана оның үстіне қалдықты қайта өңдеп, кәдеге жарату біздің елде енді ғана қолға алынып келеді. Пакеттерді бейберекет қолданып, қоршаған ортаға зиян келтірмеудің тағы бір жолы мынадай матадан тігілген сөмкелер. Қазір бұл дүние трендте. Ыңғайлы, таза әрі сәнді өзіңіздің талғамыңызға қарай безендіріп алсаңыз да болады. Оның үстіне шопер сөмке кірлесе жуып қайта қолдануға болады, ал полиэтилен пакет бір рет қана жарамды. Оны күл қоқыс салып, кәдеге жаратсақ та қоршаған ортаға едәуір зиян келтіреді. Таза Қазақстан жалпыұлттық акциясының арқасында өзен, тау-тас, сай-сала күл қоқыстан бір көз ашып қалды. Бізде соның аясында қоршаған ортаның тазалығын сақтау мақсатында Түркістан облысына қарасты Сауран ауданы мен Кентау қаласындағы кемшілікті сөз еткен едік. Осыдан 10 күн бұрын кентаулықтар бықсыған түтіннің астында қалғанын естеріңізде болар. Шіліңгір шілденің аптабыстығында тау бөктерін күлімсі иіс алып кетті. Өрт ыстықтан тұтанған, тұрғындарды әбігерге салған жайт-жайлы жауаптылар да ашып айтты. Өзіңіз көріп тұрғанда қазір түтеп тұрған алаң, сол алаң толығыменен өртке оранған болатын. Ол жерде кәдімгідей қазір түтін шығып тұрса, ол кезде қызыл от болып, сондай болып тұрған. Ол кезде біз үш техникамен кірген болатынбыз, яғни погрузчиктер дейді ғой, ЛК-лар. Соларменен кіріп, қоқыстарды қопсыту арқылы өртті салдарын жою мәселесі қатысты жұмыстар атқарылды. Біз бұл аймақтағы жағдай әлі де болса сол күйінде қалды ма деп, көзбен көру үшін ат басын бұрдық. Осыдан бір апта бұрын Түркістан облысы Сауран ауданына қарасты ойық ауылындағы тұрғындар арасында көкқия аталып кеткен сарқырама маңындағы қоқыс қалдықтары жайлы түсірілім жасап, жауаптыларды сынға алған едік. Араға уақыт салып, дәл осы аймаққа арнайы келдік. Алайда жаз мезгілі болғандықтан ба, судың ішінен, одан қала берді сарқыраманың маңынан осындай қауын қарбыздың қабықтары көзімізге жиі шорасты. Сарқырама маңын сынға алғаннан кейін жауаптылардың тарапынан дәл осы аймақты жинап жатқандығы жайлы фото дәлелдемелер келген болатын. Алайда бір апта уақыт өткен екен қайта келгенімізде мұндағы қалдықтардың қарасаңыз болады. Мұнда тағы да мен қолымда тұр, мұндағы қалдықтардың тағы да үйіліп жатқандығын көз көріп тұр. Бұл осында келуші тұрғындардың экологиялық мәдениетінің әлі де болса дұрыс қалыптаспағандығының дәлелі.
Айналамыз таза болса, көңіліміз жай болатыны белгілі, ал оны жасыл желікке айналдырып, саф ауамен тыныстау жанға дауа. Мынау пісіп қалған ғой. Өсербай Әміровтің әртаңы осылай бақшада атады. Бұған себеп көп ақ, өйткені ауылға жасыл желекпен тыныс алып, саф ауаны жұту үшін қаладағы қарпалас өмірдің бәрін тастап келген. Қаланың қымқуыт тіршілігіне шаршаған ол табиғаты сұлу, жанына жаққан мекенге қоныс тепкісі келген екен. Осылайша еліміздің түкпір-түкпіріне барып байқап көрген. Дегенмен туған жері Түркістан облысы Бабайқорған ауылынан артығын таппапты. Талдағы жоқпын, мына осы ауылға деп өзім ауылыма. Өзім бір таңдадым соны, өткені бәрі Қазақстанның барлық жерін аймақтарын көріп шықтым. Ойым болды, мына Қарқаралы жаққа тұрсам, Баянауыл жаққа барсам бакен деген, Қатонқарағай деген жер бар, Өскемен ар жағында, Шығыс Қазақстанда. Мына Ақтөбе облысында көп жерлер бар, жалпы бір ауыл жерде тұрғым келді. Кейіннен 17-ші жылы пенсияға зейнеткерлікке шыққаннан кейін осы жерден бір жер бұйырды. Өсербай Әміров 25 жыл әскери салада қызмет еткен, бүгінде ауылына оралып баспана тұрғызған, оған да 7 жыл болыпты. Кейде ол өзінің жанқалауын жасағанына қуанады, алайда отбасы әлі шырақта. Оларға ауылға кел деп қыстамаймын дейді, себебі 5% әр жақта әр салада елге қызмет етіп жүр. Ал жұбайы соларға бас көз болып отыр. Өсербайға ауылда сол немерелері ара тұра келгенде жесін деп бақшасына түрлі жеміс ағаштарын еккен. Онда алманың сан түрі, шие, өрік сынды түрлі ағаштар бар. Үй ауласы 5 гектар жерді алып жатыр. Жалпы барлығы 300 түп ағаш пен қызылды жасылды гүлдер отырғызған. Ал мұның бәрін күн ұзаққа ермекке өзі баптайды. Артық бұтақтарын бәрін кестіріп, келесі жылға дайындаймыз. Келесі жылы көктемде мына арықтарын реттеу. Одан кейін жапырақ ашқаннан кейін оны дәрілейміз. Өйткені мына жеміс салғаннан кейін дәрілеуге болмайды. Жапырақ мына түйіндеген кезде, бүршік ата бастаған кезде сол кезде бір дәрілейміз. Одан кейін сол мынау ағаштың өзі түрі белгілі болып тұрады. Егер ешқандай насекомый бір сондай бір жаңағы кеміргіштер болмаса бір жаңағы басқа бір паразиттер ол ағашқа жоламаса, онда оның түрі басқаша болып тұрады. Егер өзгерсе, бірден жаңағы оны дәрілеуге кірсеміз. Өсербай Әміров жүрген жүрінде тазалықты, эко-мәдениетті насихаттап жүреді. Тек ауызша ғана айтып қоймай, кейбіріне көшетін беріп, ауласын безендіруге идеясын қоса жүреді. Осынысымен ол көпке үлгі. Түркістандық тұрғындар экоакцияны осылай өз ауласынан бастап үлес қосып жатыр. Сіз де табиғатты аялап, қоршаған ортаға қамқорлық танытудан құралақан қалмаңыз.